қауіпсіздік қағидаларының сақталмауы салдарынан соңғы кезде түрлі демалыс орындарында болған оқыс оқиғалар аз емес. Сондықтан алдын алу шараларына жіті көңіл бөлген дұрыс дейді мамандар. Бірінші маусымнан бастап еліміздің су қоймаларында скутер акциясы өтіп жатыр. Мақсат шағын су құралдарының қолданылу тәртібін тексеру. Акция аясында Батыс Қазақстан облысында 9 тексеріс жүргізіліп, кәсіпкерлерге 6 айыппұл салынған. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Шаған өзеніндегі саябақ қалалықтардың сүйікті демалыс орны. Келушілердің көңілінен шығып пайда табу мақсатында мұнда кәсіпкерлер аттракциондар санын еселеп арттыруда. Шағын катерлер мен қайықтар катамарандарда күн санап көбейіп келеді. Алайда қауіпсіздік қағидасы әркез ескеріле бермейді. Жиі кездесетін кемшіліктің бірі кемеге адамдардың шамадан тыс мінуі. Екі айыппұл осы бірінші маусым күні салынған болатын. Екі кеме иесіне ол жаңағы жолаушыларды нормадан артық тиеген үшін сонымен қатар бір айыппұл өте өрескел бұзушылық болып табылады. Бұл жаңағы кеме жүргізушісін куәліксіз жүргізуі шағын көлікті кемені. Яғни кеме жүргізетін кез келген адамның оған рұқсат берген куәлігі болуы тиіс. Скутер акциясы басталғалы 6 кәсіпкерге айыппұл салынған. Қазынаға 60 мың төленген. Бүгінгі рейд барысында тағы 2 хаттама толтырылды. Мен құтқару жилетін кимеген едім, сол үшін айыптымын. Бүгін ұмытып кетіппін, әйтпесе үнемі киеміз. Ереже бойынша кию керек екенді білеміз ғой. Заң бұзушылықтың ұсақ түйегі болмаса анық. Себебі оқыс оқиға бола қалса, таразының басына адам тағдыры тартылады. Сондықтан тұрғындардың өздері де қауіпсіздік қағидасына салғырт қарамауын сұраймыз дейді мамандар. Бұнда да жаңа катерге неге отырғызғанда әуелі қауіптілік жағын айтып түсіндіріп, жилеттерін кигізіп отыру керек, тұрып кетпеу керек деген сияқты сонда өздері ескерту жасап, бақылап жүру керек, қарау керек. Қай жерде жүрсең де қауіпті жерлер көп қой. Инспекцияға штат саны бойынша 3 адам облысқа. Сондықтан сол облыста барлық шағын көлемді кемелерді барлығын 100% жаңа қадағалау мүмкін болмай отыр қазір. Сол бағытта көлік бақылау инспекциясымен және суда құтқару жасағымен, төтенше жағдайлар департаментімен, жергілікті полиция қызметімен бірлескен іс-шараларымыз бар. Суға шомылу маусымы басталғалы өңірдің су қоймаларында 12 адам тілсіз жаудың құрбаны болған, оның ішінде кәмелетке толмағандар да бар. Тек қауіпсіздік қағидаларының қатаң сақталуы ғана қайғылы статистиканың азаюына сеп болары сөзсіз. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазезов, қорытынды жаңалықтар.